Есімім Баян. Қазіргі таңда Санива компаниясының менеджер дәрежесіндегі серіктесімін. Өздеріңіз көріп отырғандағыдай, осы 300 мың теңгеге шекке мен қалай жеттім? Яғни осы статусты жабуыма үлкен үлесін қосып, жаңағы маған көптеген мотивация берген Біржан Санның «Өзіне инвестиция жина» деген сабағына қатысуым өте үлкен көмегін тигізді. Және өзіміздің компанияның президенті Роза Қожахметқызының «Ойдың құпиясы, мидың динамикасы» сабағыма қатысу арқылы мен көптеген жаңағы білімдер алып, командама Қазақстанның барлық қалаларынан командалар құрып, осындай жетістіктерге жеттім, әлі де жетіп жатырмын. Және біздің компанияның өте керемет ерекшеліктерін атап айтатын болсам, әр 15 күн сайын біз жаңағы өзімізге табыс көзін алып отырмыз. Және өте оңай, жеңіл жасалынған маркетинг жоспары өте керемет, адамдарға жетістікке жетуге шабыт береді және мотивация береді. Компания өте керемет, сіздерді де осы компанияда жұмыс жасауға шақырамын.